Қарағанды облысының Көкпекті ауылындағы су шайған үйлердің құрылысы кешігіп жатыр. Төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко апат болған ауылға атпасын тіреп, құрылыс барысын бақылау қалды. Ал Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің мәліметінше, Көкпекті ауылының тұрғындары жаңа қонысқа 1 қыркүйекте жайғасатын болады. Шағынғана ауылда құрылыс жұмыстары қарқын алған. Қазір су шайып кеткен 49 үйдің 47-сінің іргетасы құйылды. 37 баспананың қабырғасы көтеріліп, 6-ауының төбесі жабылыпты. Бастапқыда мердігерлер үйлерді жаздың соңына қарай қолданысқа береміз деп уәде еткен. Бірақ қаржының уақытылы бөлінбеуі құрылыстың кешігуіне әкеп соқты. Экономикалық мүмкіндігімізді қарағандылық құрылысшылардың мол тәжірибесін ескере отырып, ауыл тұрғындарына жаңа баспаналар 1 қыркүйекке дейін тапсырылады деген сенімдеміз. Көкпекті ауылының тұрғыны Альбина Герман жаңа үйдің құрылыс барысын күнделікті қадағалайды. Ол құс өсірумен айналысып, нәпақасын айырады. Алайда су тасқыны оның шағын шаруашылығын шайып кеткен. Кәсіптің көзін тапқан ол мына бөнелерге арналған сарайды өз күшімен көтерді. Енді баспанам тезірек салынып бітсе дейді. Я благодарна за то, что строители стараются. Баспаналардың құрылыс сапасы жақсы, біз ризамыз. Дегенмен қаржыландыру жағы уақытылы жүзеге асырылса, мүмкін үйлер кешіктірілмей тапсырылар ма еді. Тасқында қатты зардап шекпеген үйлер де назардан тыс қалмады. Оларға жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл бағытта гуманитарлық көмек ретінде жиналған қаражаттан 250 миллион теңге бөлініп отыр. Ал құрылыс жұмыстарының уақытылы тапсырылуын төтенше жағдай министрінің өзі қатаң бақылауға алған. С учетом экономического потенциала, опыта. Бұл төтенше жағдай, сондықтан бұған тиісті құжаттарға сараптама жасадық. Өткен аптада бастап қаражат бөлініп осы мердігерлерге аударылды. Сондықтан осы аптадан бастап жұмыс жақсы жүреді деген ойдамыз. Жақын күндері апаттың себебін үкіметтік комиссия жариялайды деп уәде берді министр. Бүгінде сарапшылардың қорытындысы үкіметке жолданып арнайы мамандардың қарауында. Айнұр Абдиева, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы.